Армысыздар, басты ақпарат арнада қорытынды жаңалықтар, студияда Марал Байғыра. Бүгін елбасы Павлодар облысының кейбір аудандарын қайта атау туралы жарлыққа қол қойды. Соған сәйкес Качир ауданының атауы Тереңгүл, ал Лебяжі ауданының атауы Аққулы деп өзгертілді. Жарлық жарияланған сәттен, яғни бүгінгі күннен бастап күшіне енеді. Бүгін жоғарғы оқу орындарына түсуге талпынған талапкерлер үшін маңызды күн. Себебі білім және ғылым министрлігі тегін оқу мүмкіндігін иеленгендердің тізімін жариялады. Солардың ішінде ең аз 25 балл жинаған түлекте білім грантына ие болғаны белгілі болды. Оған мұндай мүмкіндік неліктен берілді? Өзгелері білімін жан-жақты дәлелдеп, жоғары балл жинап жатқанда бар болғаны 25 сұраққа дұрыс жауап берген талапкердің бағы қалай жанды? Тақырыпты тілшіміз Рауан Мыңбаев зерттеп көрді. Бүгін таңғы сағат 10-нан бастап талапкерлер білім және ғылым министрлігі жариялаған тізімге телмірді. Арасынан ат жөнін тапқандардың қуанышы қойында сыймаған рас. Ал түсауа ақпарат құралдарында ең аз 25 балл жинаған түлектің білім грантына қол жеткізгені көпшіліктің таңданысын тудырды. Кейін оның этникалық қазақ ретінде арнайы жеңілдікті пайдаланып, тегін оқу мүмкіндігіне ие болғандардың бірі екені анықталды. Себебі биыл сол секілді шетелдегі 862 қандасымызға еліміздің білім гранты ұсынылып отыр. 25 балл деген қалай? Мысалы, кейбірлері қысқа мерзімде колледжді бітіргеннен кейін оқуға түсем дейді. Олар жалпы тапсырғанда, мынау қысқа мерзімде дегенде 3 жыл ғана оқитын мысалы. Олар тапсырғанда, басқа түлектер ұбытты тапсырғанда 140 балл болса, соның шекті балы 50 балл. Ал бұл жаңағы біздің түлектер, олар тек қана 70 балға жауап береді, өйткені 2 ғана жаңағы пәнді таңдайды. Соның шекті балы 25 балл. Этникалық қазақтардың арасында ең жоғары 133 балл жинаған екі талапкер де бар. Енді олар елімізде жалпы медицина, тасымалдауды ұйымдастыру және қозғалысты ұйымдастыру мамандықтары бойынша білім алады. Ал ең төменгі 25 және 26 балл жинағандары дене шынықтыру және спорт пен мектепке дейінгі оқыту мамандығын таңдады. Естеріңізде болса, биыл білім гранттарының саны 20 мыңға көбейтіліп, жалпы саны 53 мыңнан асқан еді. Нәтижесінде жалпы конкурсқа қатысқан 80 мыңға жуық талапкердің көбі тегін оқу мүмкіндігіне ие болды. Солардың бірі Артем Ильгинер. Нәтиже белгілі болғанда ата-анама қуанышты хабарды жеткіздім. Олар керемет әсерде болды. Менің жинаған балым орташа. Соған қарамастан грантқа түстім. Биыл білім гранттарының басым бөлігі техникалық бағытқа бөлініп отыр. Сала өкілдерінің айтуынша, кейбір мамандықтарға сұраныс болмай, тегін оқитын квоталар қайта бөлінген. Кейбір мамандықтарда грант болмаса, мысалы, балабақшаның мамандығында қазақ тілінде орын қалып қойды. Біз оны ереже бойынша сол мамандықтың ішінде орыс тіліне береміз. Егер ол орыс тілінде болмаса, онда біз жаңағы қысқартылған мерзімге береміз. Егер қысқартылған мерзім болмаса, онда оны біз жалпы сол педагогиканың ішіндегі басқа мамандықтарға береміз. Айта кетейік, өткен жылы 38 мыңдай талапкер тегін оқуға түскен еді. Ал биыл көрсеткіш 53 мыңнан асты. Бұл үрдіс келер жылда жалғасын табады дейді мамандар. Рауан Мыңбаев, Арман Ақшабаев, хабар 24. Астана медицина университетіндегі даулы іске қатысты сот шешімі шықты. Естеріңізде болса, аталған оқу орында білім алған 80-нен аса студент сәуір айында оқудан қуылған еді. Себебі оларға IELTS сертификатын сатып алды деген айып тағылды. Бірнеше айға созылған сот процесінің нәтижесінде судья студенттерді оқудан шеттету туралы университет басшылығының бұйрығын дұрыс деп таныды. Бірақ екінші тарап бұл шешіммен мүлдем келіспей отыр. Даулы тақырыпты Қорған Төреғожа тарқатсын. Әңгімені әріден бастайық. Бұл Бейнеқордан алынған сұхбат. Оқу орнынан қуылған студент сол кезде сертификатты алғанымызда оның рас не жалған екендігін білген жоқпыз деп шырпыр болып еді. Мы стали жертвами мошенников. Біз алаяқтардың құрбаны болдық. Жағдайымызды түсінсе екен дейміз. Осы уақытқа дейін оқыдық қой. Диссертацияны қорғауымызға бір ай ғана қалды. Иә, медициналық университеттің резидентурасын аяқтауға небәрі бір ай қалғанда 8 емес 80-нен аса білімгер оқудан қуылды. Себеп ағылшын тілін меңгергендігін дәлелдейтін IELTS атты сертификаттары жалған болғанымыз. Бірақ университет басшылығы студенттерді оқудан шеттету туралы бұйрық шығарғанда сертификаттардың шынайы не жалған екендігіне көз жеткізбеген.
Бұқаралық ақпарат құралдарында осы тақырыпта шулы материал жариялана салысымен басшылық даулы іске қатыстылармен ат құйрығын кесісті. Бәрін оқудан шығарып тынды. Осыдан соң әділдік сұрап бірнеше студент сотқа шағымданды. Көктемде басталған сол процестің бүгін шешімі шықты. Астана қаласының Сарыарқа аудандық сотында студенттердің медициналық университетке қарсы берілген талап арызы бүгін қаралды. Соттың шешімімен талапкерлердің талап арызы қанағаттандырусыз қалдырылды. Яғни студенттердің бұйрықты оқудан шығарылу бөлігінде заңсыз деп тану және резидентураға қайта орналастыру туралы талап арыздары қанағаттандырусыз қалдырылды. Яғни студенттерді оқудан шығару туралы университет басшылығының бұйрығы өзгеріссіз қалып отыр. Бірақ екінші тарап бұл шешіммен мүлдем келіспейді. Адвокаттың айтуынша, іс бүге-шүгесіне дейін зерделенбеген, нақты дәлел жоқ. Тіпті сертификатты сатты деген мекеменің өзі жауапкершілікке тартылмаған. Сондықтан бұл жерде опық жеп отырған тек студенттер дейді қорғаушы. Соттың шешімі негізсіз болды деп есептеймін. Біріншіден бұндай жағдайды сертификаттарды егер де өзінің түп нұсқасына сәйкес келмейді десе, оны дәлелдеу керек еді. Қазіргі кезде 80-ден астам резидентура оқушылары шығып отыр, сабақтан оқытылмай, олардың бәрі соңғы жылында 2 жыл оқып, бәрін де алатын бағаларын бәрі өте жақсы бағалар. Былайша айтқан кезде дайын мамандар. Сонда қадырап отырсаңыз, біздің мекеме, қазір мемлекет қаншама осындай дайын мамандардан шет қалып отыр, тыс қалып отыр. Даулы іске қатысты университет өкілдерінен сұхбат алмақшы болып, ресми хат жолдадық. Бірақ бізге келген жауап мынау: басшылықтың кезекті еңбек демалысына кетуіне байланысты. Сіздерге тек жазбаша түрде ғана жауап береміз деп қысқа қайырды. Студенттердің басы дауға қалған медициналық университет шулы оқиғадан соң жабылады деген ақпарды тараған еді. Бірақ қалалық мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының қаулысымен оқу орнына тек айыппұл ғана салынған. Сот шығарған шешімде осы мекеменің пайдасына шешілді. Яғни оқудан шеттетілген студенттер университеттеріне енді орала алмайтын болды. Бірақ соттың бүгінгі шешімі заңды күшіне енген жоқ. Сондықтан арызданушы тараптың адвокаты қалалық сотқа апелляциялық шағым түсіреміз дейді. Қорған Төреқожа, Марат Диханбаев, Ануар Тәуекелов, Хабар 24, Астана. Түркістан облысы Абай ауылындағы жәбірленген балаға қатысты қылмыстық іс тоқтатылды. Бұл жөнде бас прокуратураның баспасөз қызметі хабарлады. Себебі 4 күдіктінің 3-і әлі 14 жасқа толмаған. Ал қолданыстағы қылмыстық кодекс бойынша жыныстық сипаттағы зорлық-зомбылыққа қатысты айыпталғандар тек осы жастан бастап жауапқа тартылады. Қылмыстық оқиғаның анық-қанығына жету үшін бұл іс бойынша қажетті 14 сот сараптамасы мен 4 зерттеу шарасы жүргізілді. Тіпті жәбірленуші тараптың талабы бойынша зерттеуге Ресей, Қырғызстан және Грузиядан және жеке мемлекеттерден сарапшылар келген. Қылмысқа қатысы бар күдіктілер кәмілеттік жасқа толмаған балалар екенін ескере отырып, олар туралы мәліметтер мен істің басқа да мән-жайы жария етілмейді деп хабарлайды ведомство өкілдері. Тараз қаласында героин сатқандар ұсталды. Қылмыстық топтың құрамында болған сотталған 3 адам болған. Олардың 3-і де облыс орталығының тұрғындары, 2-інің отбасы және балалары бар. Ұсталған азаматтар кінәсін мойындап, Тараз қаласындағы уақытша тергеу изоляторына қамалды. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Полиция қызметкерлерімен күдіктілердің үйін тінту барысында 383 грамм героин және 20 грамм гашиш табылған болатын. Аталмыш факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабы 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Егер де күдіктілердің кінәсі толықтай дәлелденсе, олар 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Күдіктілердің жас ерекшеліктері 30-35 шамасында. Солтүстік қазақстандық полицейлер жыл басынан бері іздеуде жүрген 17 қылмыскерді ұстады. Олардың барлығы көршілес Ресей елінің азаматтары екен. Өз елінде түрлі қылмыс жасап, жылдар бойы құқық қорғау органдарынан жасырынып келген. Тәртіп сақшыларының айтуынша, қаскөйлердің алдауы ұрлық қарлықпен айналысқан. Қазір ұсталған күдіктілер жайында материалдар жинақталып, Ресейге жіберілді.
Ну, как правило, наши граждане тоже находятся на нелегальном положении. Соңғы жылдары біз ресейлік әріптестерімізбен тығыз қарым-қатынас орнаттық. Екел полицейлері арасында ынтымақтастық орнаған. Биыл көршілес елдің тәртіп сақшылары біз іздеп жүрген 11 қылмыскерді ұстады. Өскемен теміржол вокзалындағы жолаушылар тасымалының басты талаптары сақталмай отыр. Олқылықтар туралы өңірлік мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің өкілдері хабарлады. Мамандар перрондардағы мүгедектерге арналған пандустар мен арнайы көтергіштердің жоқтығын анықтаған. Сонда ғимаратқа көптен бері жөндеу жүргізілмепті. Жолаушылар билетінің тапшылығы да қолдан жасалған секені мәлім болды. Барлық тиісті шаралар мен қоғам өкілдерінің жұмысы әлі де аяқталған жоқ. Біздіңше теміржол қызметкерлері мен билетті сатумен айналысатын алыпсатарлар арасында тығыз байланыс орнатылған. Ақмола облысында 8000-нан астам адам алимент төлеуден жалтарып жүр. Баласына бөлінуі тиіс қаражатты берілмейтіндердің көбі Көкшетау қаласында тіркелген. Мұнда сот орындаушылары 3000 адамнан алимент өндіре алмай келеді. Мамандардың айтуынша, жыл басынан бері осында 200 азаматқа әкімшілік айыппұл салынса, 3 әке қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазір бірыңғай деректер базасында 8176 адамның өндірістік ісі қаралуда. Аймақтағы сот орындаушылар аталған база арқылы баласына берешегі бар тұлға жайлы және оның мүлкімен табысы туралы барлық ақпаратты ала алады. Дегенмен тапқан табысын жасырып, алимент төлеуден бас тартқандар көп. Ең сорақысы олардың ішінде әйелдер де бар. Бүгінде осындай 700 келіншек өз баласына қарайласудан қашып жүр. Это женщины с неблагополучных семей. Бұл әйелдер қиын отбасылардан шыққандар, олардың көбісі аналық құқығынан айырылған. Ал балалары мемлекеттік әлеуметтік мекемелерде тәрбиеленіп жатыр. Дегенмен заң бойынша оларда алимент төлеуге міндетті. Өз міндетін өтеуден бас тартып, бірнеше рет әкімшілік жауапкершілікке тартылып, бұдан нәтиже шығармаған ата-аналардың үстінен қылмыстық іс қозғалады. Ондай адамдарға 2 жылға дейін бостандығын шектеу немесе қоғамдық жұмысқа тарту секілді жазалар қолданылады. Бүгін Алматыда жүк көлігінің жүргізушісі тізгініне ие бола алмай жол жиегінде тұрған 7 көлікті соғып кетті. Жол апаты Назарбаев даңғылы мен Сатпаев көшелерінің қиылысында болған. Абырой болғанда оқыс оқиға кезінде жеңіл көліктердің ішінде ешкім болмаған. Қалалық ішкі істер департаментінің ресми өкілі Салтанат Әзірбектің айтуынша, жүк көлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмауының себебін аяқ астынан денсаулығының нашарлауымен түсіндірген. Оқиға орнына жедел жәрдем қызметі шақыртылған. Олар жүргізушінің сол мезетте денсаулығы сыр бергенін растады. Ал жүк көлігін сақтандырған компания зақым келген темір тұлпарлардың шығынын өтеуге дайын екендіктерін мәлімдеді. Алдын ала болжам бойынша оның көлемі шамамен 5 миллион теңгеге жуықтайды. Қазіргі таңда Бостандық ауданы ішкі істер басқармасына қарасты әкімшілік тәжірибе бөлімінің қызметкерлері бұл істің өндірісін не кірісіп кетті. Тиісті сараптамалық зерттеулер тағайындалатын болады. Осы көлік апатына әкеп соқтырған деректер мен факторлар міндетті түрде осы тексеріс кезінде анықталады. Ақтаулы құтқарушылар жағалаудан 150 метр қашықтыққа ұзап кеткен үш адамның өмірін сақтап қалды. Қайғорына пластмас қалқыма пайдаланған ер адамдардың ішімдік ішпегені белгілі болып отыр. Оларға дереу көмек көрсетіліп үйлеріне жеткізілген. Тағы бір осынды оқыс оқиға кеше Жаңаөзен маңындағы кендірлі демалыс аймағында да тіркелді. Бұл ретте жағажайдан 2 шақырым жерде қайығы бұзылып қалған балықшылар құтқарылған. Қайықты сүйрету алып шықты. Онда құтқарылған адамды жағдай жақсы, үйіне жіберілді. Және мына 5-ші тамыз күні мына теңіз жағалауында бір адамға медициналық көмек көрсетіліп, суға түсем деп жүріп, басын жарақаттап алған. Жақан жаңалықтарым. Италиядағы Болония қаласында күшті жарылыс болды. Әуежай маңындағы жолда 2 жүк көлігі соқтығысқан. Олардың біреуі жанар жағармай тасымалдаған. Көлік апатынан кейін өрт шығып қасында тұрған автосалондарға тарап кетті. Жарылыстан бір адам қаза тауып, 67-і жеңіл жарақатпен ауруханаға жеткізілген. Болония әуежайының өкілі бұл жағдай кешен жұмысына әсер етпегенін мәлімдеді.
Ақштағы Нью-Мексика штатының полициясы аштықтан әбден әлсіреген 11 бала мен 3 әйелді құтқарды. Оларды оқшау бір ауданда мұздай қаруланған 2 ер адам қамауда ұстапты. Жасы бірден 15-ке дейінгі балалар ескі құсқы киімдер киген, ал аяқ киімдері тіпті болмаған. Аш отырмыз, бізге су мен тамақ қажет деген хабарлама алынғаннан кейін полиция мұнда рейдпен шыққан. Әскери лагерге ұқсас бұл жерге балалардың қалай түскені әзірше белгісіз. Мұнда су құбыры мен электр желілері жоқ, ал азық-түліктен тәртіп сақшылары тек картоп пен күріш тапқан. Полиция Сираж Вахаш бен Лукас Мортен есімді екі адамды қамауға алды. Олардың біреуі Сираж Вахаш 3 жасар туған ұлын ұрлап әкеткен үшін іздеуге жарияланған болатын. Алайда лагерь аумағында ұлы табылған жоқ. Жергілікті тұрғындар бұл секта болуы мүмкін дейді. Филиппинде 50 жылға созылған жанжал шешілді. Ел президенті Родриге Дутерте мұсылмандар тұратын аймаққа автономия беретін заң нұсқасын осы аймақтың басшыларына тапсырды. Бұл заң Банк-Самора автономиялық аймағының құрылуына жол ашты. Филиппин халқының басым көпшілігі католиктер. Елдегі 5 миллион мұсылман негізінен оңтүстіктегі Минданао аралында қоныстанған. Экономикалық жағынан артта қалған табысы мен сауаттылық деңгейі өзге елдерден төмен бұл аймақта дербестік үшін күрес 50 жылға созылған. Қарулы қақтығыста 120 мың адам қаза тауып, миллиондаған адам өзге жерге бас сауғалауға мәжбүр болған еді. Мұсылмандық Минданаодағы Банк-Самора аймағының автономия шөнді заңға қол қойдым. Бұл ондаған жылдарға созылған жанжал тоқтатады деген үміттемін. Сирияда баллистикалық ракеталар жасаумен айналысатын белгілі ғалым қаза тапты. Дәлірек айтқанда оған шабуыл жасалған. Ғалымды қаскөйлер өз көлігінде жарып жіберді. Сириялықтар болса, бұған Израильді айыптап отыр. Сириялық ғалым Азиз Аспар Хама қаласында жүріп келе жатқан көлігінде орын алған жарылыс салдарынан қаза тапты. Ғалым зерттеу орталығының баллистикалық зымыран жасаумен айналысатын бөлімін басқарған. Оның зымыранда химиялық қаруды пайдалану жөнінде еңбектері құнды, ал Израиль тарабы әзірге ешқандай пікір білдірмей отыр. Бұл кісі өлімі туралы жауапкершілікті Сириядағы ахуалға қарсы ислам тобы алып отыр. Онда бір-бірімен соғысып жатқан топтар өте көп. Тіпті Израильге үлес қосудың қажеті де шамалы. Бұл олардың ортағысы. Сириядағы соғыс аяқталып келеді. Асад әскері көтерілісшілерге тиесілі соңғы аумақтарды барлап жүр. Ал түгел шегінуге жақын. Тель-Авив байырғысынша немқұрайлы позицияны ұстанып отыр. Бірақ шекарамызға аяқ басқан Иран отрядтары мен радикалды исламистерге біз қарсымыз дейді. Бұған Израиль кеңістігіне еніп келе жатқан сириялық ұшақтың жойылуы дәлел. Біздің әуе шабуылына қарсы қорғанысымыз өз әлеуетін көрсете алады. Ал Сирияда болып жатқан жағдайларға келер болсақ, біздің ойымызша мұнда азаматтық соғысқа дейінгі жағдай қайталанатындай. Жалпы сириялықтардың айтуынша өлтірілген ғалым жұмыс істеген орталыққа Израиль ұшақтары бірнеше рет бомба тастаған. Бұл Дамаскіге қызыл жолақты кесіп өтпеу туралы ескерту еді. Тель-Авив оған химиялық қару мен алысқа ататын зымыран жасауды жатқызады. Мерем Ратханқызы, Сергей Аусландер, хабар 24. Сириядағы Дамаск провинциясының әкімшілігі үйлеріне қайтқан тұрғындарға көмек берудің кең ауқымды бағдарламасын бастады. Бұл туралы Дамаск губернаторының орынбасары Ратеп Адас мәлімдеді. Оның айтуынша, осы бағдарлама аясында тұрғын үйлер, мектептер, ауруханалар, су құбырлары мен электр желілері қалпына келтіріледі. Елді мекендерге оралған босқындарға қаржылай көмек көрсетіледі. Ресми мәлімет бойынша, бұл Джан қаласына 15 мың адам қайтып келген. Ал осы кезде Сирияда 90 дәрігерлік мекеме және 200-ден аса мектеп қалпына келтірілді. Сондай-ақ 270 шақырым жол жөнделіп, 200 шақырымнан аса электр желілер тартылды. Биыл шетелдік бұқаралық ақпарат құралдары Қазақстан жөнінде 300-ге жуық материал жариялады. Оның дені елордамыз Астананың дамуына арналған. Бүгін Сыртқы істер министрлігі Қазақстан шетелдік бақ өкілдерінің көзімен атты 5-ші халықаралық байқаудың жеңімпаздарын марапаттады. Журналистер еліміздің экономикасы, сыртқы байланысы, саясат пен әлеуметтік ахуалды қамтитын нақты әрі сараптамалық материалдар жариялауы тиіс болды. Осы қағидаларға сай 5 елдің тілшілері таңдалды. Олар АҚШ, Германия, Ұлыбритания, Өзбекстан және Үндістан мемлекетінің өкілдері. Байқаудың бас жүлдесі Қазақстанға жолдама. Жеңімпаздар Астана, Алматы қалаларына сапарлап, Бурабайдың көрікті жерлерін тамашалайды.
Не случайно, что в этом году значительное количество. Быйыл жарияланған мақалалардың дені Орталық Азия елдерінің серіктестігі тақырыбына арналуы бекер емес. Қазақстанды шетелді танытуға, атсалысуға ниетті журналистерді сыртқы істер министрі әрі қашан қолдайды. Біздің қоғамның ашықтығы, мәдениетімізді әлемге таныту рухани жаңғыру бағдарламасының бір бағыты болып табылады. Я писал о том. Мен өз мақаламда Қазақстанның жеті кереметі жөнінде жаздым. Өзім қазақ елінің тумасымын. Қазір шетелде тұрып жатырмын. Сондықтан мен көрген Қазақстан қазір мүлдем басқа. Біз бірнеше өңірді аралап, тарихи мекендерге бардық. Мақсатымыз Орталық Азиядағы дәл осы өңірді туристерге басқа қырынан көрсету еді. Қостанай облысының Лисаковск қаласында ежелгі технологиялар мен мәдени коммуникациялардың бірінші халықаралық фестивалі өтті. Онда қола дәуіріндегі адамдардың тұрмыс салты, қолданған бұйым заттары көпшіліктің назарына ұсынылды. Тарихи шараға Қазақстан мен Ресейдің археолог ғалымдары қатысты. Ұлы даланың мәдени мұрасын зерттеушілердің жоғарғы тобыл жағалауында бас қосуы тегін емес. Себебі қола дәуіріндегі тайпалардың көп деген тұрақтары мен ескерткіштері осы маңнан табылған. 30 жыл бұрын басталған қазба жұмыстары мұнда әлі жалғасып жатыр. Андронов мәдениетіне жататын құмыра ыдыстар, қару-жарақ, тұрмыстық құралдар, әшекейлер жергілікті музейден орын алған. Осы фестивальдің логотипі есебінде алынған белдіктің алтын айылбасы мұндағы құнды жәдігерлердің бірі. Белбедің құралы туралы айтсақ, онда бұл алтын біздің алтынға ұқсамайды. Бұл басқа жерден, басқа елден әкелінген зат. Сондықтан бұл заттарға қарағанда әрине бір сауда сондай байланыстар елдердің арасында болған. Қола дәуіріндегі тайпалардың күнге табыны өрәсімі, метал қорытып, өндірісті игере бастаған, дәнегіп, егіншілікті үйрене бастаған көне адамдардың күнге отқа тәуетуі түсінікті жайтты зерттеушілер. Мынау сонау 4000 жыл бұрын қола дәуірінде қолданылған өндірістік пеш. Мұндай үрлегішпен дем берген кезде қызу 1500 градусқа дейін жеткізілген. Осы пеште қоланы қорыту арқылы оны қалыпқа құйып, жебенің ұшы басқа да қару-жарақ құралдар жасалынған. Фестиваль аясында адамзат баласы алғаш металды қалай өңдеп, тоқыма матаны қалай дайындағандығы нақты іс жүзінде көрсетілді. Көпшілік біле бермейтін ертеден келе жатқан ырым жоралғылар жайында да айтылды. Негізі ол киіз жасағанда жаңағы тілі бар кеншіктер жібермейді. Неге десеңіз, жаңағы тілді адам болса дейді, киіз жасаған кезінде киіздің бір шеті былай ұзын болып шығып кетеді дейді. Ашық аспан астында өткен тарихи шарада кезгелген адам сол бір кезеңнің киімдерін киіп, құралдарын қолданып көру мүмкіндігіне ие болды. Ұйымдастырушылар осындай фестивальді дәстүрлі түрде өткізуді жоспарлап отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Ертең Чемпиондар Лигасының үшінші іріктеу кезеңінде Астана футбол клубы Загребтің Динамосын қабылдайды. Алғашқы екі кезеңде елордалықтар Черногорияның және Дания чемпиондарын жарыс жолынан шығарып тастады. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев астаналықтардың биылғы маусымдағы аяқ алысы жайлы баяндайды. Астаналықтар алдымен Сутиесканы, екінші кезеңде Метеоланды айналып өтті. Енді плей-оффқа берілетін жолдаманы Загребтің Динамосымен сарапқа салмақ. Хорватиялық клуб жайлы аз кем ақпарат. Динамо ішкі біріншілікте қарсылас шақ келтірер емес. 15 мәрте үздік атанды. Бірнеше рет Чемпиондар Лигасының топтық кезеңіне шыққанмен одан әрі аса алмады. Клубтың футбол академиясы Еуропадағы үздік бестіктің қатарында. Лука Модрич, Матео Ковачич, Дейен Лаврен, Шиме Врсалько сияқты әлем чемпионатының күміш жүлдегерлері осы Загреб орталығының түлектері. Әрбір команда өзінің деңгейін көрсетуге тырысады. Сондықтан да Хорватияның әлем чемпионатында жақсы нәтиже көрсеткені, ол әлбетте клубтық ойындарда дәрежеде әсер етеді. Астаналықтардың бұрынғы қорғаушысы Айдар Күміспековтің пікірінше, келесі кезеңнің мәселесін алғашқы матчта шешу қажет. Себебі қарымта ойында хорватиялықтар өз алаңында барын салады дейді ардагер футболшы. Астаналықтарда бұл ойынға тас түйін дайын. Жанкүйерлер командаға қайта қосылған конголық шабуылшы Джуниор Кабанангаға зор үміт артып отыр. Сондай ақ негізгі құрамдағы ойыншылардың барлығы да жасыл алаңға шығуға әзір. Ақтөбемен болған ойында да Метеоландпен кездесуде негізгі құрамда алаңға шыққан ойыншылардың біршама бөлігі осы Динамоға қарсы кездесуге дайындалу үшін Ақтөбеге барған жоқ. Команда толық құрамда дайындалып жатыр. Барлық ойыншылар сақадай сай, ешкімнің жарақаты жоқ.
Астана Динамо жұбының женгбазы кем дегенде Европа Лигасының топтық кезеңіне жолдама алады. Ал плей-оффта бағжанған команда Чемпиондар Лигасында күш сынасады. Қазақстандық және хорватиялық клуб арасындағы матч ертең Астана Аренада кешкі сағат 8-де басталады. Нұршапағат Несіпбаев, Арман Ақшабаев, Хабар 24, Астанадан. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.